Тұрайын қой. Так, амандасайын. Хей, бәріңе сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Досың Кезет. Бүгінгі видеода мен деген өзімнің YouTube хаусымды салған болатынмын, ютуберлер үйін қайта салған болатын. Бүгінгі видеода мен деген осы YouTube хаусты мен 3,5 күн салған болатынмын. Енді бұны қиын қылып салдым, достар. Енді еңбегімді бағалап, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Міне, осындай қылып салдым. Если че, қарап, өздеріңіз салып алсаңыздар да болады. Короче, бұны салу өте қиын болды, себебі мен әрең салдым, себебі Дейл мен Айшуақтар өз видеоларында YouTube хаустың артын алдын көп көрсетпейді. Егер де осы картаны жазғыларыңыз келсе, осы видеоға 200 лайк немесе менің ватсабыма жазып, немесе Каспи Голдыма, менің ватсабыма жазып, сосын Каспи Голдыма ақша жіберіп, осы картаны 100 теңгеге алып кетсеңіздер болады. Себебі мен осы картаға көп уақытымды жұмсадым. Және де осы картаны алсаңыздар, мына менің скинім, Айшуақтың, Дейлінің скині қосылатын болады. Бұл нәрсе қымбаттап кетеді. Сіздер енді қазір алмасаңыздар, осы карта қымбаттап кетеді кейін, сосын ала алмай қаласыздар, достар. Короче, мен деген өзімнің ауылыма жаңадан адамдар көшіп келіп жатыр, соған үй сал деді. Сосын осылай үй салам. Сосын мына жақтан жаңадан ютубер көшіп келсе, сол ютубердің үйі болады мынау. Короче, мына жақта оның туалеті, ваннасы, солар болады. Короче, міне, оның несі болады, бөлмесі, мынау кухнясы болады. Короче, мен деген YouTube хаусты көрсетемін бүгінгі видеода. Негізі осы видеоның мақсаты, идеясы — YouTube хаусты көрсету. Міне, мынау Дейлиннің комнатасы. Енді видеода менің комнатам болады. Мынау енді, мынау менің комнатам, если че. Мынау Айшуақтың комнатасы. Егер де мына жаққа новыйдан ютубер келуі мүмкін, мен осы YouTube хаусқа қосылу үшін 100 подписчигі бар адам керек. Мынау Космонікі. Осы жаққа тағы да бір адам келсе. И мына жақта бір менің бұрынғы бөлмем бар, осындай бөлме бар менде. Енді бірінші этажға түсейік. Бірінші этажда бізде туалет, сосын кухня. Кухняда, достар, өсіп отырып, бүйтіп жұмыртқа жеп алса болады, достар. В общем, жұмыртқа жеп алса болады осы кухняда. В общем, мынаны өз орнына қоямыз. И сосын мен компьютерде ойнап жатқан сияқтымын. Сіздерге сөйтіп көрініп тұр ма? Если осылай жасауды қалай көрсететін? Короче, мына жаққа телевизор салуға ақша жетпей қалды. Келесі видеода істейміз. Мына жақта сағат қойып қойдым, чтобы сағатты білу үшін, мына жақтан кетіп барады. Сосын мына жақта, короче, достар, шай ішкен кезде мына жақтан телевизор көріп отырамыз. Сосын мына жақта өстіп газ, газдан бізге не пісіруге болады екен? О, мынандай пісіруге болады екен. Түсірсін, оны кейін пісіреміз. В общем, мына жақта бізде еттер, со бәрі тұрады. Енді біз мына жаққа көшейік. Мына жаққа скоро гараж саламын, магазин саламын. Короче, достар, қараңдар: егер де осы картаны немесе YouTube хаусты қалай салатынын білгілеріңіз келсе, менің осы комментарийға жазыңыздар, мен өз номерімді беретін боламын. Ал до свидули.